Жайдары жаз маусымы басталғалы бері табиғат ана құлпырып сала берген көзгерді. Күлімдеген күн шуағы барша әлемді шаттыққа бөлейтіні белгілі. Бірақ табиғаттың тосын сыйсыз тағы болмайтын аян. Оған кешегі нөсер жауының болуы дәлел. Тіпті кейбір елді мекенде боршақ жауып адамдарды әбігерге салғаны да рас. Ауа райын болжау орталығының мамандары алдағы жаз айлары жанға жайлы, жайдары болады деп сеніп отыр. Тақырыпты әріптесім Лұқпан Елу толықтырсын. Бұл кеше кешкісін Бәйтерек ауданына қарасты Чубашка ауылында болған көрініс. Көлемі 5-10 мм болатын. Бұршақ бағбандар отырған бау-бақша өскіндерін жапырып кеткен. Айтарлықтай шығын келтірмесе де, еткен еңбек зая кеткеніне налыйды халық. Табиғаттың ара күдік болса да, кездесетін тосын сыйына қарсы тұра алмасың анық. Деркөл кенті маңындағы саяжай иелері кеше бұршақ жаумағанымен, жел мен нөсер жауының қатты болғанын айтады. Тіпті кейбір саяжайлардағы өсіп тұрған теректердің бұтағы сынып түскен. Кешегі нөсермен қатты соққан жел менің өсіп тұрған каштан ағашымның үлкен бұтағын жұлып түсірді. Бірнеше жыл су құйып, баптап өсірген жасыл желегімнің бір сәтте пайдасыз болуы әрине өкінішті. Не шара, бұршақ жаумағанына шүкіршілік етеміз. Табиғатқа қарсы тұрар дәрмен жоқ. 6 маусым күні облыс территориясы циклонның әсерінде болды. Атмосфералық фронттың өтуі әсерінен облыс территориясында нөсерлі жауын-шашын байқалды, кей жерлерде бұршақ жауғанын да көрдік. Және жел жылдамдығы 18 метр секундқа дейін тіркелді. Бүгінгі күннің райы көңіл қуантады. Күн сәулесі төгіліп, самал жел соғып тұрды. Өңіріміздің солтүстік батыс аймақтарында желдің жылдамдығы секундына 9-14 метр болса, шығыста 15-20 метр секундына дейін жылдамдықты көрсетті. Ал облысымыздың оңтүстігінде 26 градусқа дейін ыстық болды. Маусым айының екінші жартысы күн ысып, ауа райы жауын-шашынсыз болады деген болжам бар. Жалпы жаз айлары жанға жайлы болады дейді ауа райын болжаушылар. Өзендердегі су деңгейі өткен жылғы мәліметтермен салыстырғанда өте жоғары болды. Атап кететін болсақ, Шыңғырлау, Қаратөбе, Бөрлі аудандарында, Сырым аудандарында су деңгейі көтерілуі байқалды. Және де өзіңізге белгілі, өткен мамыр айында үздіксіз жауын-шашын жауды. Ол өз кезегінде ауыл шаруашылығына жақсы әсерін тигізетін болады. Қазіргі таңдағы егетін аудандарда ылғал қоры көп деп айта алмайды, бірақ егістік алқаптарға жеткілікті. Жаз маусымында барша пенденің көңілі көтеріңкі, жүзі жайдары болатыны мәлім. Адамдар сап ауамен тыныстап, табиғат көркіне көз тоймай серуендейтіні анық. Шаруалар малын бағып, диқандар мен бағбандар бау-бақшасын баптайтыны да осы мезгіл. Жайдары жаздың жанға шуақ сыйлайтыны өз алдына, еңбектің тайқазанын қайнататыны да осы кез. Табиғаттың сұлулығын кеше кешкісін жаймен басталып, соңы нөсерге ұласуы әспетте түскенде, жалпы көктемде қар суының өзен арналарын толтыруы және жауының жиі болуы диқандар қауымын үлкен үмітке жетеледі. Нан болса ән болады деген қанатты сөз биылғы жылға арналғандай. Лұқпан Елеу, Талғат Мұратбаев, Алтынбек Қабделов, жаңалықтар бағдарламасы.